Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бірге мен, Сары Мысық. Менің жаңа видеома қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода біз Lucky Block'ты жалғастыратын боламыз. Бұл Lucky Block'тың екінші бөлімі. Бірақ бұл бөлімде біз мүлдем басқа Lucky Block'тарды сындырамыз, иә. Көріп тұрыңыз, алдыңғы бөлімде мен түрлі түсті Lucky Block'тарды сындырғам, ал мұнда көріп тұрғаныңыздай қара Lucky Block'тар, в общем, ғарышты Lucky Block'тар деп айтсақ болады. Сондай Lucky Block'тар деп жазылып тұрған ішінде аттар. Иә. Бүгін біз осы Lucky Block'тарды сындыратын боламыз, иә. Алдыңғы Lucky Block'тар бізде онша емес болды. Неше түрлі құбыжықтар шығып бізді өлтіріп тастады. Ал бұл Lucky Block жақсы болады деген ойдамыз. Ал видеомызды бастамай жатып лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Ендеше біз бастаймыз. Мына жерде тағы да бір табличка тұр, да, оны түсінбейді екенмін. Онымен қоса еще бізге мынандай бір сандук берді. Бұның ішінде, о, мынаның сары Lucky Block'тар бар екен. Осындай заттар берді бізге еще. Золотой сауытты киіп алайық өзімізге. Және тағы мынандай Lucky Block бар, сары Lucky Block. Менің ойымша, бұл минус 80 деп тұр. Менің ойымша, жаман Lucky Block сияқты. Жоқ. Эндер сандук шықты бұдан да. Бұл не қылып? Іші бос. Так. Ал қалғандарын сындыра бастайық. Еба, мына қараңыздар, үстінен крипер шықты. Қараңыз, мына жерде неше түрлі мобтар шықты да, және олар найзағай түсіп, олар осындай не болып кетті. Найзағай түсіп, не болып кетті, жаман болып кетті. Мысалы, жедел мұздан айналып кетті, крипер, зарядный крипер, ұшқа осындай свинозомбиге айналып кетті. Мынадан тым шыққан жоқ. О, бізден мындай карта шықты тағы. Да, бұл карта осы жерді көрсететін сияқты. Иә, бірақ ол Lucky Block'қа түспейді екен, сондықтан бұл жерде тым көрсетпей тұр. Ал қараңыз, бізде біреу шықты. Что Стив шықты, бірақ ол дұрыс емес. Что дұрыс емес Стив шықты. Бізге өлтірмейтін сияқтысың, иә? Иә, түсінемін, Стивте бірдеңке дұрыс емес, бірақ ол дұрыс тұрмай тұр. О, аралар шықты, қараңыздар. Мына Lucky Block жақсы сияқты. Мына бүйтіп көрейік. Мына гүл жейсің. Екінші кетіп қалды. Тағы да Стив шықты бізден. Бірақ ол дұрыс емес. Изумрудный блок шықты. Темір жолдың заттары шықты, керек емес бізге. О, кирка шықты. Кирканы өзімізге қояйық. Кирка керек болады, және біз онымен осындай изумрудный блокты қазып алатын боламыз. Қалғандары керек емес. Бұдан не шығады екен? Бізден мынандай бірдеңке здание шықты. Так, сандықта золотое яблоко бар екен. Екіншісі алмазный бронялар бар екен, өте керемет. Так, золотойдан қарағанда алмазный жақсы, алмазный киіп алайық. Ал, өйстіп қоямыз, мына мечтің орнына мына меч алып алайық. Ал золотой броняны салып қояйық мына жерге, керек емес заттарды. Мынау керек емес, мыналар бізге қажет емес. Мынау бізді өлтіріп жатыр. Мына карта, мынау керек емес бізге. Мынау екінші меч те керек емес. Изумрудный блокты өзімізге алып қояйық. Мына жерде обсидиан тұр. Әрбір блокта мынандай бір нелер тұр, щебеншкалар тұр. Еба, обсидиан не болып кеткен міне сырты. Міне ат болып кетті, міне еще фриттер тұр, міне фриттер. Да, мен уже қатып жатқан сияқты. Қараңыздар, Стив бар, оны өлтіріп тастады. Ол Стив бізді қорғайтын сияқты. Өте жақсы болды. Еще бізде аттың порталы ашылды. Бірақ порталға әзір кірмейміз, сосын кіреміз. О, қараңыздар, бізде тағы бір күшті бір қылыш шықты. Қараңыздар. Қараңыздар, қандай бір күшті қылыш. Ол байқап көру керек. Ой, жетелдер шықты лаки блоктармен. Тана өзімге бар, қалыңдар керек емес. Кіріп түсті. О, жоқ, жарыл. Қана қылышты өлтіріп тастайық. Өліп қалыңдар. Е, жарылып кетті мына крипер. Мына өлтіріп тастады, мына өлтіріп тастадық бұны да. Енді уже Майнкрафт қатып жатыр. Так, о, жоқ, тұзақ шықты. Тәне болып түскенше дейін қашып үлгереміз екен. Та бізде кедергі істеп жатыр. А жоқ, біз өлмей алдық. Біздің жолымыз болып кеткен сияқты. Өлмей алдық. Тағы да қазір нар жаққа түсемін екен. О, жоқ, тағы осындай шыққан. Дым шыққан жоқ па не? Біз көрмейтін блок шықты. Керек емес бізге. Тауықтар шықты. О, күшік шықты, қараңыздар. Күшік па, ит бар. Золотой блок, что енді бірдеңке от па, бірдеңке ұрды. Мә, мұстан жер тұстар көрінбейтін. Еба, гигантский слайм. Мә, өлді. Иссушитель блок, иссушитель бізге керек емес. Осындай заттар шықты. Бізде бірдеңелер келіп жатыр. Вообще не бар. Нар жаққа түсетін сияқты ана. Көрінбейтін блоктар шықты мына жерден. Ол керек емес. Нан шықты, нанды өзімізге алайық. Не шығады? О, жоқ, кетті. Не шықты? Жоқ. Бірдеңке шықты, шығатын, что атын ұмыттым. Надан бізде бедрок шықты. Бедрок қолмен қойып. О, садақ шықты. Жебесімен. Өзімізге алайық бұл садақты. Өзімізге тамақ алып алайық. Степке атсақ не болады, бізді өлтіре ме екен? О, жетпей қалды. О, разбойниктер шықты. Мә. Мә, өл. Бірдің артынан бір қушықтар шығып жатыр ма? Стив кимей ақ қой, өзім өлтіріп тастадым. Так, от шашу. О, не шықты, фригеркпен. Литра шықты. Ұшуға болады, бірақ мен қазір ұшпаймын. Керек емес. Тауықтар шықты, аспаннан түсіп келе жатыр. Ойбай, а бізде неше түрлі эффекттер шықты. Қараңыз, бізде өте мықты скорость пайда болды. Не, о, мына қараңыздар. Қандай зельямен, қандай шықты. Та мен нем толып қалдық па, толған жоқ. Үшін мен әлі жылдам жүріп жатырмын, бірақ менде уже эффекттер бітіп қалды, не үшін ол екен. Мына қара, стиптер уже барлық слаймдарды өлтіріп тастады. Что мен дәу болып кеткен сияқтымын ба, әлде маған сондай болып көрініп тұр ма? О, опыттар түсті. Диск шықты. Жарайды, достар, осымен видеоны аяқтайық. Сіздермен болған мен Сары Мысық. Уже объект таусылды ма? Жарайды, ендеше осы видеоны аяқтайық. Сіздермен болған мен Сары Мысық. Осы видеоны көрген сіздерге көп көп рахмет. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар.